Тұрғын үй қатынастары туралы заңына сәйкес әрбір тұрғын үйдің жеке жинақтық шоты болуы шарт. Бұл ненде шот дерсіз? Білмесеңіз нақтылап айтып берейік. Кооператив құрылған сәттен бастап төраға 15 күннің ішінде екінші деңгейлі банкте жинақтық шот ашуы тиіс. Айта кетейік, басқарушы ұйым басшысы шотты тұрғындардың сайлаған белсенді топ мүшелерінің қатысуымен әрі жұрттың келісім берген хаттамасының негізінде ғана аша алады. Статья 31, пункт 8, она предусматривает, что... Тұрғын үй қатынастары туралы заңда үйге жеке жинақтық шот ашу керектігі жайында арнайы бап қарастырылған. Нақтырақ айтсақ, ол 31-ші баптың 8-ші тармағы. Соған сәйкес, пәтер иелері шотта жиналған қаржыны қайда әрі қалай жұмсау керектігін шешеді. Яғни, шоттағы қаражат толық тұрғындардың жіті бақылауымен жұмсалады. Және ол жалпы жиналыстың хаттамасымен рәсімдереді. Кооператив басшысы шоттағы ақшаны тұрғындардың келісімінсіз банктен шеше алмайды. Сол себепті де қараша халық ондағы қаржы қолды болып кетеді ау деп алаңдамаса да болады. Осы ретте тілге тиек етейік. Бұл жинақтық шот бүтін үйге күрделі жөндеу жұмысын жүргізуге арналған. Согласно закону о жилищных отношениях, статья 50-2. Тұрғын үй қатынастары туралы заңның 50-ші бабына сәйкес кооператив басшысы 3 ай сайын тұрғындарға есеп беруге міндетті. Қазіргі кезде қаламыздағы жұмыс істейтін 850 кооперативтің тек 320-сы ғана ресми түрде электронды нұсқада есеп берген. Тұрғын үй инспекциясының мамандары кооператив өкілдерінің 90 сайын есеп беруін қадағалайтын болады. Ал әзірге басқарма қызметкерлері басқарушы ұйымдардың қаржы мөлдірлігін қамтамасыз ету үшін жеке сайт ашып, сонда өз есептерін жариялауына болатындығын құлақ қағыс етуде. Жылына 300-ге жуық кәріз құдығы қақпағы қолды болады екен. Бүгінде металға құныққандар қақпақтарды жер үйіндегі септиктің не жеке су есептегіші орнатылған құдықтың бетін жабу үшін ұрлайтын көрінеді. Коммуналдық кәсіпорын мамандары қақпақтарға қара құлып салып та көрген. Бірақ ол құлып та бұзақыларға кедергі болмай келеді. Ай сайын біздің қызметкерлер рейд жұмыстарын жүргізіп отырады. Жаңағы қақпақтардың түгендеп жүреміз. Қай жерде ашық тұр, қай жерде жабық тұр. Және де ол қақпақтар бізге қатысы жоқ болса да, құдықтар қақпақтары. Біз жаңа уақытша жаба тұрамыз да, жаңа тиесілі коммуналдық мекемеге хабарлап, жаңа қақпақтың бетін ауыстыру туралы жаңағы мәліметті қалдырамыз. Адам баласы күндіз шұңқырдың қақпақсыз жатқанын байқап, айналып өтер. Ал қараңғыда қараусыз қалған ашық шашық құдықты байқаудың өзі екіталай емес пе? Жалпы тесікке түсіп мертіккен адаммен бүлінген көліктің санында қисап жоқ. Жақыныңызға қамқор болғыңыз келсе, адам өміріне қауіп төндіретін шұңқырдың қақпақсыз жатқанын көзіңіз шалса, міндетті түрде құқық қорғау органдарына хабарлаңыз. Ашық құдық қақпағын көрген жағдайда бізге хабарласып, баяндауларыңызды сұраймыз. Немесе, егер де біреу алып жатқан жағдайда, оны да жаңағы ішкі істер басқармасына немесе полицияларға хабарлап айтуларыңызды сұраймыз. Кәріз құдығының қақпағы бұзақылардың ұрлап кетуі салдарынан ашық қалмайды екен. Мамандардың сөзінше, асензатор көлік иелері де қақпақтарды ашық тастап кетеді. Өйткені олар септиктен тазалап алған сарқынды суды ресми орында емес, белгіленбеген жерде төгіп, ашқан құдықты жаппай кетеді. Енді мәліметтерді сөйлетсек. Қаламызда 80 мың коммуналдық құдық бар. Соңғы 4 жылда оның 1200-ге жуығы қолды болған. Айта кетейік, метал қақпақтарды ұрлағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. 6 айдан 3 жылға дейін сотталады.